Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Гоголь көшесі бойынша көлік қозғалысы қайта жанданатын болды. Жөндеу жұмыстарына байланысты уақытша жабылған жол келесі сейсенбі күні ашылуы тиіс. Шахарымыздағы жол жөндеу жұмыстарының барысын бақылап қайтқан облыс әкімі Ерлан Қошанов жауапты мекеме басшысына осындай тапсырма берді. Расширение самой основания дороги выезжали по 3,5 метра с каждой стороны. То есть здесь работа проводилась. И добавили 7 метров. Қоғам қайраткері, әділ би, шебер дипломат қазыдауысты Қазбек би Келдібекұлының 350 жылдық мерейтойына орай автокеруен жолға шықпақ. Халықаралық автокеруенде түрлі салаға қызметкерлерінен құралған 28 адам 7 көлікпен сапар шегеді. Лондонға жолдам алған республикалық конкурстың женімпаздары аман-есен қаламызға оралды. Қарағанды білім инновация лицей-интернатының оқушылары Европадағы жоғары деңгейлі инженерлерді оқытатын Кренфилд ғылыми-зерттеу университетін көріп қайтты. Гоголь көшесінің жолы келесі аптада 22 тамыз күні ашылып, көліктердің қатынауына рұқсат беріледі. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аталмыш көшенің жөндеу жүргізіліп жатқан Складкая көшесінен Гудермеская көшесіне дейінгі жол бөлігін бақылап қайтты. Шахар әкімінің есебін тыңдап, мердігерлермен пікір алмасқаннан кейін аймақ басшысы жауапты мекеме жетекшілеріне бірқатар тапсырмалар берді. Алдымен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров облыс басшысына атқарылған жұмыстарды баяндап берді. Ең алдымен Ерлан Қошанов ұзындығы 5,5 шақырымдық Гоголь көшесі жолының жөнделу тиіс аймақтары туралы жауаплама ақпаратпен танысты. Қалалық көлік қозғалысындағы күре тамырлардың бірі саналатын аталмыш жолды күрделі жөндеуден өткізу үшін бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Сегодня мы по путепроводу полностью закончили три слоя. Здесь используется три слоя асфальтобетона, пористый асфальтобетон, так как в ней практически отсутствует основание. Это порядка 6 сантиметров. Нижний слой крупнозерности 6 сантиметров и 5 сантиметров шпунышно-мастичного асфальтобетона. То есть общая ширина, так называемая подушка, получается 17 сантиметров. Гарантия здесь будет более 5 лет. Бұдан бөлек бұл тізімге 4000 шаршы метрге жуық техникалық тротуар және 15000 шаршы метрден астам жаяу жүргіншілер жолын төсеуде кіреді. Сондай ақ 666 метр ұзындықтағы жаяу жүргіншілер қоршауын орнатуда қарастырылған. Расширение самой основания дороги мы взяли по 3,5 метра с каждой стороны, то есть здесь работа проводилась, и добавили 7 метров. При этом были снесены 3 дома, которые жилых, и сделан правый поворот. Здесь тоже правый поворот проводили, работы проводили. Удален был паропровод, который у нас существовал. Айта кету керек, жөндеу жұмыстары барысында Складская көшесінен Космонавтар көшесіне дейінгі жол бөлігі кеңейтілді. Кондитерлік фабрика маңындағы бу құбыры алынып тасталды. Ал темір жол өткелдеріне резеңке жолақ, жол бойында суағарлар орнатылды. Нұрлан Әубәкіров Гоголь көшесі ең ірі, әрі ең жауапты жобалардың бірі екендігін айтады. Сол себепті де жөндеу жұмыстарын жүргізуге ұзақ дайындалған. Жобалық сметалық құжаттарын дайындаудың өзіне ғана 1,5 жыл уақыт жұмсалған. Проектировщикам была поставлена задача, и они... Жобалаушыларға нақты тапсырма берілді. Соған сәйкес олар аталмыш жол бөлігін кеңейтуге мүмкіндік беретін жоба дайындайды. Жол бөлігі 7 метрге кеңейтілді. Екі жағынан да бір-бір жолақтан қосылды. Ал темір жол өткеліне резеңке жолақша төселді. Бұл жүргізушілерге тежелмеуге мүмкіндік береді. Енді Космонавтар және Гоголь көшесінен де оңға бұрылу мүмкін болып отыр. Ондағы мақсат негізгі көлік қозғалысының екпінін жеңілдету. Ол үшін бізге үш үйді сүріп тастауға тура келді. Асфальт төсенішінің жалпы кепіл мерзімі 5 жыл. Осы орайда аймақ басшысы Ерлан Қошанов жауын шашын сулар ағатын кәріз жүйесінің сапалы жасалуына ерекше назар аудару керектігін ескертті. Бұл жөнінде облыс әкіміне мердігер мекеме РСУ по ремонту дорог жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Андреюк жауап берді. Здесь на этом участке непосредственно. Бұл учаскеде 18 суағар құдығы қойылды. Осыған дейін кәріз жүйесі сәтсіз орналасқандықтан барлығын жолдың бойына жақындатып қайтадан салып шықтық. Енді жауын шашын суы жолға тарамай тура суағарларға ағып кетеді. Кепіл мерзімі 5 жыл. Осы уақыт аралығында қандай да бір мәселелер туындаса, өз есебімізден жөндейміз. Жөндеу жұмыстары мәресіне жақындап қалғанына көз жеткен Ерлан Қошанов келесі сәрсенбі күні жол бөлігі көлік қозғалысы үшін ашылуын тапсырды. Сегодня будут завершены основные работы по прямой. Бүгін негізгі жұмыстар мәресіне жетті. 2-3 күнде жол жиектері мен айналып өтетін бөліктер аяқталады. Сейсенбіге дейін барлық жұмыстарды аяқтап, тікелей көлік қозғалысына жолды ашамыз. Ал оң жақтық бұрылыстар айналма жолдардың соңына дейін жөндеу одан әрі жалғаса береді.
Жұмыс сапарын сонда Ерлан Қошанов жол бөлігі қолданысқа берілгеннен кейін өзі жүріп өтіп тағы бір бақылап өтетініне уәде берді. Сонда аймақ басшысына қаламыздың басқа да аймақтарында жөнделіп жатқан жол бөліктері туралы есеп берілді. По Пришахтинскую методическую завершили, социалистическую завершили, объездную 21-й микрорайон завершили. Сейчас большая дорога Зелинского, которая идет, да. Они уже пришли к автостанции 23-го микрорайона на участке. И еще полторы недели по Майкудуку работы идут. По Майкудуку сейчас работает вот армстрой на то, что нашим контролем получается 12-й микрорайон. Он работает, по Белинского работает, КЖК у нас работает, детский сад Долганыш, объездная Восток-1, Восток-3. В принципе, там к концу августа вот эти основные дороги все будут сделаны. Шахар басшысының сөзінше, мердігер компаниялар кестеге сай жұмысты үлгеріп жатыр. Жөндеу жұмыстары қыркүйек айында толық аяқталады деп күтілуде. Алмаз Мұсабеков, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанда телеарнасы. Қоғам қайраткері, әділ би, шебер дипломат Қазыдауысты Қазбек би Келдібекұлының 350 жылдық мерейтойына орай автокеруен жолға шықпақ. Халықаралық автокеруенде түрлі сала қызметкерлерінен құралған 28 адам 7 көлікпен сапар шегеді. Олар еліміздің қасиетті жерлерін басып өтіп, би бабамыздың жүрген ізімен Қарағандыдан Түркістанға барып келеді. Шараны кәсіпкерлердің қолдауымен облыстық жастар саясаты басқармасы, облыстық ассамблея, өзге облыстардың келісімімен бірлесе өткізеді деп жоспарлануда. Аймақтық коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлім болғандай, автокеруен тамыздың 18-де жолға шықпақ. Автокеруен мүшелері сапар барысында жергілікті халықпен кездесіп, қоғам қайраткері жайында пікір алмас митингтер ұйымдастырылады. Жергілікті өнерпаздармен бірге концерттер де өткізілмек. Сонымен қатар автокеруен өтетін Қызылорда, Жамбыл, Оңтүстік Қазақстан облыстарының жастар саясаты басқармаларымен бірлесе жұмыс атқару жөнінде меморандумға қол қойылады. Оған қоса жолдағы кесенелер мен ескерткіштердің басына бару да жоспарланған. Тек қана осы Қазыдауысты Қазбек биді ғана емес, осы ұлы қазақтың ұлы үш биі бар, соның осы Ташкентте біздің Төле биіміз жатыр, Науаиде Әйтеке биіміз жатыр, осы үш бидің басын біріктіріп, осыған тағзым жасап қайтамыз. Және де қайта жолда біз көне Таразға от соғып, жолдан биыл білесіздер, алаштың 100 жылдығы осы Ақтоғай жерінде соғып, шеті арқылы осы Қарағанды қаласына келіп біздің автокеруен тоқталады. Сапар барысында ұлағатты бидің атқарған істері арқылы жастарды патриоттыққа тәрбиелеу, өзге өңір халқымен тығыз байланыс орнату және өткен тарихымызды жастардың санасына сіңіру мақсаты көзделген. Автокеруеннің ұлы дала үні тілек кітабына жолдағы елді мекендердегі тұрғындар жүрек жарды тілектерін жазады. 42 айында Түркістан қаласында ас беріледі. Ал қазан айында қаламызда ұлттық құндылықтарды насихаттау үшін республикалық жастар форумы өткізіледі. Автокеруенге қатысушылардың бірі Бекзат Алтынбеков. Кәсіпкер жастардың білім алуына, еліне қызмет жасауға қаржылай көмек көрсетеді. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі есебінде, мен сенат есебінде осы автокеруенде жүрген уақытта өзімізге тікелей алдымен берген хаттамаша миссияға жалғастырсақ деп есептейміз. Әр тоқтаған жерімізде сол өңірдегі бір бір азаматты қолдау немесе бабаларымыздың тарихын осы Қазыдауысты Қазбек би жайлы терең білім алған меңгерген азаматтарды қолдау мақсатында өз тарапынан Қазбек би бабамыздың 150 жылдық мерейтойы облыс көлемінде ғана емес, республика деңгейінде аталып өтпек. Мерейтой аясында қоғам қайраткерінің ерен тұлғасын айшықтау мақсатында ақпараттық мәдени шаралар да еліміздің барлық өңірінде жалғасады деп күтілуде. Қайраткер тұлғаның мерейтойы елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына орай өткізілетін алғашқы ауқымды шара болмақ. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Лондонға жолдама алған республикалық конкурстың жеңімпаздары аман-есен қаламызға оралды. Қарағанды білім инновация лицей-интернатының оқушылары Еуропадағы жоғары деңгейлі инженерлерді оқытатын Кренфилд ғылыми зерттеу университетін көріп қайтты. Әділет министрлігі мен ұлттық зияткерлік меншік институты ұйымдастырған сапар республикалық конкурстың жеңімпаздары үшін ерекше сыйлық болды.
Қазақстан Республикасының әділет министерлігі мен ұлттық зияткерлік меншік институты ұйымдастырған көлік саласындағы үздік жоба байқауының іріктеу кезеңі маусым айының аяғында өткен болатын. Ұлыбританиядағы Кренфилд ғылыми зерттеу университеті сайысқа демеушілік жасады. Кренфилд жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру жүйесіндегі француз-британдық ғылыми зерттеу университеті. Сондай-ақ дизайн мен ғылыми зерттеуді дамытатын Еуропаның ірі орталығы. Байқау оқушылардың білімін тереңдету мен көлік саласына қызықтыру мақсатында ұйымдастырылған. Біз балаларды белгілі технологиямен таңдадық. Бізде деректер базасында республикалық, халықаралық олимпиадаларға, конкурстарға қатысқан оқушылар мен олардың қандай жетістікке жеткендер жайында мәліметтер тіркелген. Олар жарыстардың ережесін, стратегиясын, қандай сұрақтар болатын және оған қалай жауап беру керек екенін жақсы біледі. Байқау бағдарламасы әуе кемесін жобасын жасау саласындағы практикалық және зияткерлік сипаттау деген екі кезеңнен құралған. Жарысқа еліміздің барлық аймақтарынан 16 топ іріктеліп алынды. Әр топта 4 баладан құралған 16-18 жас аралығындағы мектеп және лицей-интернатының оқушылары қатысты. Екі кезеңнің қорытындысы бойынша қарағандылық топ 2-ші және 4-ші орындарды иеленді. Байқауға қатысқан Әлібек Жарылғапов пен Біржан Құлмановқа Кренфилд университетінде ұйымдастырылған аэроғарыш технологиясы бағдарламасы бойынша 7 күндік семинарға жолдама сыйға тартылды. На первый день у нас была такая задача, то есть... Шартты 8 қаламен 8 нүкте және белгілі ұшақтың түрі берілді. Онда ұшақтың жанармайының мөлшері мен ұшатын бағыты көрсетілген. Бізге қанша уақытта қанша жанармай жұмсайтын анықтау қажет болды. Одан бері 2 ай өтті. Менің ойымша Boeing 747 болу керек. 36 оқушы мен 6 оқытушыдан құралған қазақстандық делегация 6-13 тамыз аралығында Ұлыбританияда өткен семинарға қатысты. Кренфилд ғылыми зерттеу университеті жерлестеріміз үшін аэроғарыш технологиясын оқытып үйрету шараларын жүргізді. Ал практикалық бөлім әлемдегі ең үлкен дирижабльдің ішінде орналасқан әуедегі Airlander 10 зертхана орталығында өтті. Я думаю, все согласятся, что мы запомнили каждую секунду. Менің ойымша, Ұлыбританиядан шыққан шақтың әрбір секундынан бастап, Хитроу әуежайына қонғанына дейін есептеп шығардық. Бізге университеттегі әрбір лекция ұнады. Авиация қызметінде 40 жыл еңбек еткен профессордың берген дәрісі жалпы жұмыс істеу жүйесі қызықтырды. Ұшақтар А нүктесінен Б нүктесіне тегін ұшпайтыны, қандай команда үздік, олардың жауап беру үлгісі. Бізге ұшақтың іші сырты да ұнады. Кабинасына да отырып көрдік. Оқушылардың ойынша бұл жайғана сәттілік, ал оқытушылар болса осындай дарынды оқушылардың арқасында еліміздің болашағы жарқын боларына сенімді. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағыбай Батыр мазары да республикалық сакралды Қазақстан бағдарламасына енгізілді. Ағыбай Қоңырбайұлы 1802-1885 жылдар өмір сүрген Қазақтың соңғы ханы Кенесары әскерінің қолбасшысы. Кенесары Наурызбай көтерілісі Қазақ даласында 1837-1847 жылдар аралығында болған. Ағыбай Батырдың жорықта үнемі жолы болғандықтан Ақжолтай Батыр атанды. Туған жері Ұлытау өңірі болғанымен бірнеше жылғы көтерілістен кейін шет ауданы Босаға өзенінің бойы таятқан Шұнақ тауларының маңайында орналасқан. Бүгінде кесенесі де осы өлкеде орын тепкен. Ағыбай Батырды халық кейде руының атауымен шортпалы Ағыбай Батыр атайды. Ағыбай Қоңырбайұлы Кенесары Наурызбай өлген соң үлкен империяға қарсы жалғыз өз шамасы келмегендіктен Ресейге амалсыз бағынады. Көтерілісшілер жеңілгеннен кейін отаршыл держава Ағыбайды ел ішіне орналастыруға қорқып, шеткері аймаққа ғана қоныстануға рұқсат береді. Сондықтан Батыр бетпақтың шөліне қарай оңашалау бүгінгі шет ауданы Киік ауылындағы таятқан Шұнақ тауларының маңайын таңдайды. Алайда жайлауы Балқашқа дейін созылып жатқан екен. Ағыбай Батырдың ел арасында ерліктері мен шешендік сөздері де аңыз болып қалған. Бұл кісі осы мына Ақтау, Қарқаралы, Ақмола, Екатеринбек бекіністерін шабуылдауға қатысқан қолбасшылардың бірі. Сонымен қатар бұл кісі 1847 жылы мына Кенесары Қасымұлы мына қырғыздардың қолынан қаза тапқаннан кейін де 2 жыл бойы мына соғыстарын тоқтатпай Ресей отаршылдықтарына қарсы мынау Тобыл Ырғыз бойларында шайқасын жалғастырған кісі. Ағыбай Қоңырбайұлының кесенесі таятқан Шұнақта Қарағандыдан 350, шет ауданы Киік ауылынан 45 шақырым жерде орналасқан. Бұл жерді халық кейіннен Батыр басы атап кеткен. Мазар 19-шы ғасырдың ірі сәулет ескерткіштерінің бірі болып саналады. Кесене күмбез кейпінде 4 бұрышты жергілікті топырақтан саман кірпіштерден қаланған. Биіктігі 10 метр, диаметрі 8 метр. Кесене мемлекет қамқорлығына алынып, 1980-1990 жылдары республикалық деңгейде, 2000 жылдары облыстық деңгейде реставрация жұмыстары жүргізілген.
Бетпақтала мен Сарарқаны қиылысқан жері жауын шашын болады, көптеген жазы өте ыстық, қысы суық, қар жауат, жаңбыр жауат деген секілді табиғи факторлардың әсерінен жыл сайын мазардың қабырғасы құлап, жаңағы іші жарылып кетеді. Сол себепті әр жылда біздің осы ұйымның жігіттері жаңағындай барып, қайта қалпына келтіру консервациялық, реставрациялық жұмыстарды жүргізіп тұрамыз. Қазіргі таңда батырдың басында қысы жазы шырақшысы отырады. Сондай ақ зиярат етіп келушілерге арналып қонақ үйде салынған. Жаз бойы кесенеге зиярат етіп келушілер үзілмейді дейді тарихшылар. Ағыбай Қоңырбайұлы жөнінде Ілияс Есенберлин, Сәкен Сейфуллин, Ермұханбек Махановтардың еңбектерінде кездеседі. Ал бүгінде Жұмағұл Шежентегі батырды толық зерттеп арнайы кітап шығарған. Батырдың белгіленген мерейтойлары аталып өтіп, 200 жылдығына орай Балқаш қаласында ескерткіші тұрғызылды. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы жексенбі күні сағат 10-нан бастап Қарағанды қаласының кеншілер мәдениет сарайында қазақ елінің бірлігі мен тұтастығын сақтау жолында ерекше еңбек сіңірген даланың дана кемеңгері Қазыдауысты Қазыбек бидің 150 жылдығына арналған халықаралық ақындар айтысы өтеді. Шараның мақсаты айтыс өнерін насихаттау, ұрпақты ұлттық ата-дәстүр рухына тәрбиелеу. Елбасымыздың рухани жаңғыру мақаласында атап көрсеткендей, ақындар айтысын ұйымдастыру арқылы ұлттық және рухани тәрбиені, құндылықтарды қалыптастыру болып табылады. Халықаралық жыр додасына 16 ақын қатысады. Аманжол Әлтаев бастаған арқан айтыскер ақындармен Серікзат Дүйсенғазы, Сара Тоқтамысова, Айбек Қалиев, Еркебұлан Қайназаров, Мұхтар Ниязовсында елімізге белгілі айтыскерлер сөз жарыстыратын болады. Сондай ақ халықаралық деңгейде ұйымдастырылған өнер додасына Қытай Халық Республикасы, Қырғызстан мен Моңғолия елдерінен келген суырып салма шеберлері де бақ сынаспақ. Айтысқа кіру тегін, шаһарымыздың барлық тұрғындары мен қонақтарын би бабамыздың мерейтойына арналып ұйымдастырылған аламан айтысы тамашалауға шақырамыз. Бедеулік үкімет емес тек әрекет етудің себебі ғана. Саламия отбасын жоспарлау орталығының мамандары осындай пікірде. Себебі бүгінгі күні клиникада дені сау баланы дүниеге келуге мүмкіндік беретін тәсілдердің кешенді шаралары дайындалған. Аталмыш орталық дәрігерлерінің көмегімен аймағымызда бірнеше отбасы сәби сүйіп, ата-ана атану бақытына бөленіп отыр. Алесия Захарова жолдас екі отасқаннан кейін 8 жылға дейін бала сүйе алмай біраз қиналғандарын айтады. Бірнеше клиниканың көмегіне жүгінгенімен оң нәтиже болмаған. Абырой болғанда көршілері Саламия отбасын жоспарлау орталығы бар екендігін және өздерде сол жерден ем қабылдап нәрестелі болғандарын айтқан. Ақылдаса келе аталмыш орталыққа келген ерлі зайыпты 2011 жылы тұңғыштарын дүниеге әкеледі. Араға бірнеше жыл салып отбасы екінші ұл баламен толықты. Мы обращались в клинику. Бізге бір дәргер 100% бала көтере алмайсыз деп айтты. Тек жасанды рухтандыру арқылы ғана нәтижеге қол жеткізуге олады деді. Біз Макаризо қызына келіп кеңес алдық. Ол кісі бала көтеретіне кепіл беремін. Бәрі жақсы болады деді. Және солай болды да. Ол өз кәсібінің шебері. Мақсаты айқын, нәтижесі жоғары. Мен қазір Теміртау қаласында аталмыш орталықтан ем қабылдап балалы болған бірнеше отбасыны білемін. Ал Саран қаласының тұрғыны Айман Тен 2007 жылы түсік тастағаннан кейін 10 жыл бойы құрсақ көтер алмағандығын айтады. Бедеуліктің екінші деңгейі деп диагноз қойған дәрігерлер жүкті болу мүмкіндігін жоққа шығарған. Үміт оты Саламия орталығына келіп кеңес алғанда қайта тұтанды дейді ол. Айман аталмыш клиника мамандарының көмегімен құрсақ көтереді. Бірақ инсулинға тәуелділігіне байланысты дәрігерлер баланы алдыртып тастауға кеңес берген. Өз дегеннен қайтпаған әйел орталық мамандарының көмегімен дені сау баланы дүниеге келді. По Карагандинской области я вам... Мен облысымыздың барлық клиникаларында болдым десе де болады. Маған барлық жерде бедеуліктің екінші деңгейі деген диагноз қойды. Содан кейін жолдасым екеуміз Макаризо қызына келдік. Ол кісі қатал, бірақ міне көптен күткен арманымыз орындалды. Біз мұнда қайтадан сараптама тапсырдық, бізге ем курсын дайындады. Бастысы шыдамдылық, біз ұзақ жүрдік, бірақ маңыздысы қорытынды нәтиже. Саламия орталығы жүктілікті жоспарлау және бедеулікті емдеумен айналысады. Клиника басшысы әдетте мұнда адамдар өте қиын жағдайда келетінін айтады. Біріншіден ерлі зайыптылардың денсаулықтарындағы кінәрат болса, екіншіден психикалық қиындықтар. Сол себепті де әр емделушіге жеке жол тауып, әр жағдайда емдеудің кешенді курсын жоспарлауға тура келетін көрінеді.
Ал нәтижеге жетудің басты факторы дәрігерлердің айтқаны мұқият орындап, емдеу курсына жауапкершілік таныту. Жоғары білікті мамандардың кеңесі психологиялық көмек пен қажетті ем шараларының кешенді жоспары жүзеге асқанда, ана атану мүмкіндігі де арта түседі. Ең бастысы әр науқасқа шынайы мейірімділік таныту, дейді мамандар. Бұл әрекеттердің барлығы отбасыларға бедеулік мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Орталық жұмысының мәні де осы, дейді клиника директоры. Лечение – это одно, но для пациентов… Емде ол бір мәселе, маңыздысы дәргерді науқастарға деген көз қарасы. Дәргер өз жұмысын сүйуі керек, және емделушілері кез келген жағдайда көмек сұрап келе алатындай адам ғайналуы керек. Ал бірден бала көтере алмайсыз деп үкім шығарып, есікті тарс шабу дұрыс емес. Кез келген жағдайда мәселені шешудің жолдарын қарастыру керек. Ері зайыптыларға бала сүйу мүмкіндіктері бар екендігіне көздерін жеткізу керек. Мака Чачва бүгінгі таңда жастардың өз денсаулықтарына жауапсыз қарауы болашақта үлкен мәселелерге алып келетіндігін айтады. Болашақ аналардың денсаулығын алаңдаушылық танытқан дәрігер жастарға отбасын бүгіннен бастап дұрыс жоспарлауға кеңес береді. Сондай-ақ бедеуліктің тек нәзік жандыларда ғана кездеседі деген ескі түсініктен арылу керектігін айтқан орталық мамандары, кей жағдайда әйел адамның бала көтермеуіне ер азаматтың денсаулығында кінәрат та себеп болатындығын алға тартады. Не сказать, что там есть чисто женское или чисто. Тек әйелдің не тек қана еркектің бедеулігі деген мәселе жоқ. Әдетте әйел адамның денсаулығындағы дерттер мен ер адамның бойындағы кінәратта нәтиженің болмауына себепші болып жатады. Сол себепті де біздің орталықта кешенді көмек көрсетіледі. 2009 жылы жұмысын бастаған отбасы жоспарлау орталығы бүгінгі таңда барлық қажетті мамандармен жасақталған медициналық мекемеге айналып үлгерді. Мұнда келген науқастар осы жерде сараптама тапсырып, ем қабылдайды. Барлық адам әкелік, аналық бақытты сезіну керек. Бедеулік үкім емес. Бұған бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз көз жеткізді. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.